Армысыздар қымбатты футбол сүйер қауым, бұл Вар мен Базар YouTube арнасы. Алдымызда Чемпиондар Лигасының 3-ші туры. Бүгінгі шығарылымда сол жайлы толыққанды өзіміздің ойымызды бөлісетін боламыз. Жігіттер, білесіңдер, жалпы 3-ші тур бұл этап лигасындағы ең маңызды тур деп айтылып келеді. Сондықтан бүгін барынша осы турдағы ойындар жайлы өзіміздің ойымызды ортаға салайық. Ал жалпы Чемпиондар Лигасының осы 3-ші турынан не қызық күтіп отырсыңдар? Енді байқайсыңдар ма, негізгі фаворит командалар өз алаңында ойнайды осы турда. Және бұл Реал Мадрид, Ювентус, Баварияны айтуға болады. Одан бөлек Франкфурт пен Ливерпуль ойнайды, қателеспесем. Ливерпульдің дәл қазіргі қиын тоқырау кезеңіндегі маңызды ойындарының бірі. Сондықтан енді осы турдағы сендер үшін ең жаңалық болады деген бір ойынды атап өтейік, содан кейін барлық матчқа жеке-жеке тоқталайық жігіттер. Менің ойымша бұл турда ең орталық матч деуге Арсенал мен Атлетико матчын айта аламыз. Өйткені футбол жақсы көретін. Арсенал енді өзінің алғашқы турлардағы ойындарын жеңіске жетті, ал Атлетико болса бірінші матчта ұтылды, екінші матчта Айнтрахт Франкфуртқа айтады ғой, кеше бір қызық нәрсе шығып жатыр ғой. Жаңа Хулиан Альвареске жұдырығын қарапты да, Симоне бүйтті ғой. Мына жұдырық сенің жұдырығың емес, бұл біздің ортақ клубтың жұдырығы. Бұл құрса бәрі қойды, бұл оқыстасаң жоқ. Не болады? Аяғын шешіп айтқан жоқ па? Сол жұдырығын айтты да, сөйтіп 5-1 қылып, Айнтрахтты Симеоне қарсы жаман қылып жіберді да. Негізі бірақ Симеоне де мықты кезінде ойыншы болды, бірақ біраз телевизия жанып кетті қызы. Бәсе кадрдан. Енді жалпы кеттік жігіттер, бірінші ойыннан бастайын. Бұл бірінші ойын кеше ғана өздерінің Ла Лигадағы ойынында соңғы минутта жеңіс голын салып үлгерген Барселона Олимпиакосты қабылдайды. Мінекей, бағана мен айттым, негізгі фавориттер осы 3-ші турда көбінде осы өз алаңында ойнап жатыр. Осы ойын жайлы не дейсіңдер? Олимпиакос қайраттың тікелей қарсыласы. Бірдеңе дейтіндей ойын емес шығар. Burada бұл Барсаның алатын анық. Кемі мәселе неше гол салатын деп алады шәді өтмеді кемі. Ол Олимпиакостың оған. Тісі деп отпайды. Бірдеңе көрсете алады деп айтамаймын мен. Жұдырығы да сәйкес келмейді. Қазір енді Барселонаның ойын нашар емес қой, нашар. Сондықтан гректер жалпы мықты ғой Олимпиакос негізі. Кеше Арсеналдың өзіне былайынша қауқар көрсеткен ғой, голын санамай қойды, әйтпесе Арсеналын тыпырықтап қалатын еді. Сондықтан олай Олимпиакосты жерге ұрып қажет емес. Жерге ұрмайды, шамалы өзінің барады жерге барады ғой. Бір гол салады деп ойлаймын мен Олимпиакос. Бір гол салып үлгереді. Енді қазіргі Барселонаның қорғанысы, енді дәл қазір жағдай мәз емес. Одан бөлек жалпы Реал Мадридпен матч бар алдыда. Барселонада бір бар өзінің күш жігерін салып тастайды деп мен бұл ойында ойламын. Осы Барселонаның мен қайратты көп келтіреміз ғой, ұқсастырамыз ғой, жағдайлары да бірдей болып тұр екен ғой. Анау Эл Классикода Мадридпен ойнайды, ал қайрат болса Ел Классикасында Астанамен ойнайды. Екеуінде де маңызды матч күтіп тұр да осы матчтардан кейін. Екеуі де гректер сияқты бір ұқсасылықтармен ойнайды деп жатыр, кипрлікпен біреуі Олимпиакоспен Чемпиондар Лигасында. Енді одан да ең керемет ұқсастықты айтайын, ол осы 3-ші турдағы алғашқы ойын, осы 21-не өтетін ойын, екі ойында бір уақытта 21:45 өтеді. Екінші ойын, яғни осы дәл Барселона Олимпиакоспен қатар өтетін, ол Қайрат Алматы және Пафос. Осы ойын жайлы өткен шығарылымда айттық, бірақ қысқа нұсқа өзіміздің пікірімізді айтсақ. Енді бұл жерде екеуі де ұқсас, екеуі де өз алаңда қабылдайды екен. Екеуі де бір ұқсас есеппен бір 4-1 қылып жегетін секілді. Екеуі де солай болады деп ойлаймыз. Жеңісін не дейміз? Басқа не ойындар бар? Одан кейін әрі қарай Байер мен ПСЖ-ның ойынын тамашалаймыз. Сол күні түнгі 12-де 0-0-0-0-де. Енді бұл ойын жалпы ПСЖ дәл қазір өзінің әлеуетін жақсартып үлгерді. Бірақ олардың да біраз шайып отқаны бар. Кеше Страсбургмен бірінші лигада соңғы матчта 3-3 есебімен тең болып қалған екен. Бірінші голды Барколя матчтың басында салғанымен, аналар қатарынан 3 гол салып тастаған.
кейін әрең дегенде теңестірді. Енді осындай жолмен кеше көрдік, Ливерпульде өзінің 4 ойын қатар жеңілді. Енді ПСЖ-да бір осы матчта бір тең есеп болып қалатын секілді. Негізі Хави Алонсо кеткеннен көбісі айтып жатыр ғой, Байер әлсіз болып қалды. Біраз ойыншылары кетті, мысалға Фримпонг, Виртс сияқты. Бірақ оның орнына оларға тәжірибелі ойыншылар келді да. Чемпиондар лигасын көріп жүрген. Сондықтан ПСЖ-ның бір жеңілетін кезі келді осы. Байерден Германияны алады деп ойлаймын. Байер осы 2 турда да тең есеппен аяқтады осының алдында. Копенгагенмен және ПСЖ-мен. Гол көп болады бұл ойында деп ойлайсыңдар. Мен ойым керісінше бұл матч тең есеппен аяқталатын секілді. Неге? Енді Пари Сен-Жермен білесіңдер, былтыр жалпы Чемпиондар лигасында, ол этап лигасында бірінші орын алу маңызды емес екенін дәлелдеп берген клуб. Сондықтан осы жолы да жалпы енді кеше өздерің білесіңдер, өздерінің осы Лига 1-дегі ойыны өте ауыр өтті. Сондықтан біраз ойыншыларын демалдыруы да мүмкін. Енді көреміз, бірақ сол менің ойымша тең есеп тіркелетін секілді. Ал әрі қарай жылжи берсем бола ма? Келесі ойын өте бір қызықты ойын. Ла Лига мен АПЛ-дың текетіресі, ол Вильяреал және Манчестер Сити. Енді өздерің білесіңдер, Манчестер Сити өткенде 2-0 есебімен Эвертонды жеңді, қателеспесем. Одан бөлек Вильяреал 2-2 есебімен тең тарқасты. Энтонидің дублімен Бетис осы Вильяреалдың жеңісіне мүмкіндік бермеді. Легенда Энтони ма? Оның алдында да бұл Вильяреал, ұмытпасам, Ювентуспен ойнап тең есепті сапаған 2-2 ол да. Олар ағылшындық клубқа қарсы ойнай алмайды Вильяреал. Алдыңғы бірінші турда Тоттенхэмнен жеңілді. Енді сол Манчестер Сити соңғы ойындарда енді Холланд өзінің қаһарына мінді деп айтуға болады, толықтай негіз бар. Енді сол өзінің жаңа хет-триктерін бір қайталап, бір 3 гол жеке өзі соғатын секілді. Деп ойлайсыз? Тура менің білемін, осы Холланд хет-трик істейтін ойнау деп отырмын мен. Менің ойымша сол минималды есеп тіркеледі. 1-0, 0-1, 0-2 сол Сити. 0-0 болуы мүмкін ба? Мүмкін емес. Болмайды. Сити салады бәрі. Енді менің ойым сендерден бөлек екен, білесіңдер ғой жігіттер. Менің ойымша жалпы бұл ойында бірінші тайм 0-0 есебімен аяқталады да, екінші тайм 2,5 көп деп айта аламын. Холланд дейсің. Екінші таймда толықтай ойын өзгереді. Енді мен үшін осы үшінші турдың ең қызықты матчы деп мен айта аламын. Юнион Сен-Жулия және Интер арасындағы матч. Не дейсіңдер? Юнион Сен-Жулия деген енді бір жұмбақ команда тұғын. Енді бірінші турда ПСЖ-ны қонаққа барып жаман жазалап еді, бірақ келесі турда Ньюкаслмен ойнап өздері жазаланып қалды өз алаңдарында. Енді бұл жерде Интер деген тіс қаққан жаңағыдай тәжірибесі мол клуб, Еуропа додаларында атой салып жүрген. Сондықтан ешқандай мүмкіндік бермейді, жұмбағымен қалып, сол 4-5 гол кемінде соғады. Жалпы осы тур менің ойымша сенсация болады дейсің ба? Жоқ, сенсация емес, ол анық жағдай ғой. Гол көп болатын секілді осы турда. Дейсің. Енді кеше Интер Ромамен ойнады, білесіңдер. 1-0 есебін. Енді Романың қорғанысы деген өте мығым ғой. Сондай қорғанысы мықты команданың өзінің кілтін тапқан клуб, ол жаңағындай бельгиялық клубтың еш Саутгемптонын қалдырмайтынына сенемін. Ал жігіттер, бұл ойын сендерге қызық емес секілді, қалай? Ұйықтап қалайын. Интердің жеңетіні анық болып тұр енді. 4-5 гол салмайды. Кім гол салмайды? Интерлік, итальяндық жас қорғаушыларға сенемін мен. Сен-Жулия гол салмайды дейсің бе? Енді біз енді даталы Сен-Жулия дегеннің өзін зорға айтып отырғаннан кейін, оның енді Жилуа екен. Жилуа ғой негізі. Сент-Юнион Жилуа. Анау ауылда болатын еді қысында бір қиын адамдар болады ғой бірші. Дін Мұхаммед деген секілді. Қонысбек деген ше. Барынша
Пари Сен-Жермен тіпті ешкім айтпайды ғой былайынша. ПСЖ дей саламыз ғой. Сондықтан кешегі біздің қазақстандық жеңка деп ат қойып болған жоқсың ба Нұрсұлтан? Сондай бұған да бір қысқартып ат қойып олайық. Енді келесі ойын Копенгаген және BVB Дортмунд Бавария. Не дейсіңдер? Сарлар айтсын. Негізі Копенгаген өте мықты команда жалпы Европада. Бұл жаңа ортанқол командаларға қарсы жақсы ойын өткізеді негізі. Ол чемпиондар лигасына талай мәрте көрдік. Сондықтан өз алаңында жеңілмейді деп ойлаймын мен Копенгаген Боруссиядан. Енді Байермен 2-2 ұстаған осы команда емес па Копенгаген? Енді сонымен қатар бірақ енді Копенгаген сырт алаңдағы матчы өткен турда Қарабақпен ойнады. 2-0. 2-1 есеп. 0. 2-0 салды. Иә, соңында. Бірақ сол ойында енді екінші таймда Копенгаген ол сол Қарабақ және Қайрат секілді командалардан өзінің биік екенін көрсетті негізі. Тек сәттілік жетіспеді, доп сол қақпадан шамалы ғана қиыс кетіп жатты. Енді осы ойында бірақ жаңағындай германиялық сондай қатар италиялық клубтарға қарсы бұлар жақсы ойнайды. Тең есепті кемінде ұстап қалатын секілді. Ал енді олар алдыңғы тур осы өздерінің лигасында Селкеборгқа қарсы кеше ма қателеспесем екінші алдыңғы күні ма екінші составымен ойнады. Бәсе ол сондықтан Селкеборг ұтып жатыр екен бірақ сондықтан Мукоко бәрін демалдырды. Сондықтан енді Боруссияны білетін Мукоко енді сендер бүйтіп ойламайсыңдар ма сонда жігіттер? Кеше Бавариядан ұтылған Боруссия бар ашуын, кек ызасын бар осы. Сен Бавариядан ұтылмай жүрген Боруссия емес қой ол. Үйреншікті жағдай ғой. Бавариядан ұтылу деп ойлайсыңдар, иә? Енді нағыз қызықты матч. Осы орталық матч деп есептейтін тағы бір матч бар. Ол Арсенал және Атлетико де Мадрид. Нағыз мықты таласқа тартысқа болды. Арсенал білесіңдер кеше Осасунаны 1-0 жеңді Атлетико Мадрид. Көбі бұлай ойлап отыр. Арсеналдың жеңілері бар. Бұл ойында гол көп болмайды деп ойлап отыр ғой көбісі. Бірақ бұл екеуі атысып кететін сияқты. Өйткені Арсенал өзі гол сала қоймайды негізі. Бастап оған салу керек та бірінші. Ал Атлетико Мадрид қазір соңғы ойындарда гол салғыш команда болып кеткен ғой байқасаң. Жоқ, оны біз айта береміз ғой. Бірақ осы бұралаң жолда қисық, жаңағы қиғаш жолдарда жүрген Арсеналдың тура жолда жүрген фанаты не дейді екен? Нәтижеге ойнайды Арсенал қазір. Арсенал нәтижеге ойнайды. Болды. Бұл жерде енді кім көп гол салады, сол атайын деп тұр. Негізі бірақ гол көп болатын сияқты. Гол көп болатын сияқты осы ойында да маған. Өйткені бәрі не істеп ойлайды, букмекерлер де бар ғой бұларда кіретін. Енді Арсеналдың жалпы соңғы ойындардың барлығы жеңіспен келе жатыр. Тәфә көз тимесін деп қояйық, иә? Біраз ойын жеңіп келе жатыр. Чемпиондар лигасында да кеше Атлетикпен ойнады ма осы Арсенал? Олимпиакос. Атлетик Бильбаомен ойнады бірінші турда. Олимпиакос екінші турда. Енді бұл жерде енді Арсеналға да Атлетико Мадридке де дәл қазір ұпай керек. Осы үшінші тур олардың алдағы турнир кестедегі негізгі орындарын анықтайтын осы үшінші тур. Өйткені осы ойыннан кейін олардың қарсыластары да жеңілдейді екен. Сондықтан енді нағыз. Мен былай ойлаймын негізі. Бірінші голды Атлетико Мадрид салады деп ойлаймын. Өйткені Арсенал жалпы испандық командаларға қарсы ондай қатты ойнай алмайды. Билбаомен де ойында қатты анық айқын фаворит болған жоқ. Көрдік сол ойында. Мартинеллидің жылдамдығымен. Тек жаңағы бапкердің тек жаңағы 70 минут топ ұстап керек уақытында адамдарды алмастырғаны болмаса, көмектесіп кеткен былайынша енді Атлетик Билбаодан енді Атлетико Мадридтің қаншалықты мықты екенін біледі бәрі. Сондықтан ойлаймын Атлетико Мадрид бірінші гол салады. Ойында гол көп болады негізі. Көреміз енді. Кімнің қақпашысы мықты, сол команда ұтады ғой. Ал енді келесі матч бұл өз алаңында бір команда жеңіп келді, екіншісі жеңіліп келді. Өз лигаларында ол Ньюкасл мен Бенфика
Бенфика Шавичті жеңіп келсе, Брайтоннан Ньюкасл жеңіліп келді. Ал енді осы ойын бізге бір жұмбақ, бір есебін тура табу қиындау ойын деп ойлаймын мен өзім. Сендердің пікірлерің қалай? Жаңа қорғанда бола ма матч? Жаңа қорғанда. Ньюкаслда болады. Бенфикада бұрынғыдай қауқар жоқ қой қазір. Бенфика қайта құрылу үстінде қазір. Қайта жасақталу үстінде, сондықтан Ньюкасл анық бұл жерде жеңіп кететіні. Өз алаңында Еврода Ультимейт деген біреуді алып алыпты, тағы Исак сияқты. Исактың ақ версиясын алып алыпты. Шашы бар версиясы. Ньюкасл енді бұл Чемпиондар лигасына ойнайтыны анық қой. Оның нелері шейх владельцер. Жоқ. Ньюкаслдың владельцері шейх. Ең бай. Ең футболдағы байлар осы Ньюкаслда. Ең бай сол. 14 миллион доллар. Сол ол енді Элчиға ойнайтын анық олардың. Премьер не береді ана мынау дегендей. Оларға ойнайтын анық олар сол. Басқа жақты қойса да сол жаққа ойнайды олар. Біздің тема десейші. Енді бұл ойын, енді мен сендерге айтайын, дәл сендердікіндей пікірдемін, бірақ осы Бенфика енді бір өздерін көрсететін жері болса, осы ойында сол бүкіл эксперттердің пікірі дәл солай болып жатыр. Бірақ сол Бенфика осы бір жаңалық болатын секілді осы жерде кішігірім. Бенфиканың құрамы қартайып кетті ма бірдеңе болды қазір. Сәл освежить ету керек, жастарды бордақлап жүру керек. Болмаса тренерін ауыстыра салу керек, иә? Дұрыс емес Бенфика вообще. Иә, ал бәрін сатып шлактар алып қойған. Сондай болды. Ал енді ПСВ мен Наполидің арасындағы ойынға не дейсіңдер? Италияның чемпионы Наполи. Наполидің ойындары соңғы кезде. Кеше Торинодан ұтылып қалды. Сырт алаңда. Енді сырт алаңда ПСВ-ға барып жатыр. Нашарлап жатыр да. ПСВ-ның да бір өз алаңында ұтылып, сырт алаңда тең түсіп, бір түрлі ойын көрсетіп жатыр. Сондықтан бұл матч қиын болады. Сырт алаңда Байермен 1-1 ойнады. Сосын лигада Аякспен тең ойнады. Жалпы екі клубтың да бір деңгейлері жалпы ала-құла болып келе жатыр осы соңғы ойындарда. Енді Наполи сырт алаңда меніңше жеңіске жететін секілді. Тең болып қалды. Кім жылдам ойын ойнайды, сол жеңетін ойын ғой бұл. Сондықтан ПСВ-ның жеңісі деп ойлаймын, өйткені креативті ойыншылар бар қапталда. Наполиға қарағанда, сондықтан ПСВ Наполидің ойын деген Ториноның Наполидің ойыны таза классикалық үлгідегі баяғы Италияның ойыны болып жүр ғой қазір. Сондықтан Голландия футболы бір жеңіске жетіп кететін сияқты осы жерде. Мертенс пен Инсини жетіп жатыр ғой баяғы. Сондай бір плеймейкерлер, Хвича сияқты ойынды жасайтын адамдар жоқ қазір. Сондықтан бірақ байқайсыңдар ма, осы жалпы Наполи Италияда енді біз Интерді, Миланды, Ювентусты көреміз, бірақ Наполи бір чемпион болса да бағаланбайды. Лига чемпионовқа келген кезде мен Наполидан Манчестер Ситидікіндей ойын күтемін негізі. Ұқсас командалар ғой, бірақ осы Наполи бір керек емес командалардан ұтылады. Одан бөлек бір керек емес ойыншыларды трансфер қылып алады. Не себеп сол? Наполидің ең минусын айтайын ба? Ойыншыны керек кезінде сатпайды ғой олар. 90 миллионға кезінде Кулибалиді жіберіп, қаншама командаға ойыншы алып алуға болатын еді ше. Керек уақытысында сатпайды да. Сондай бір жаман қасиеті бар да, ұстап қалады. Қызғаншақ. Баяғыда Инсине, Мертенс дегендерді де біраз ұстады. Қаншама клуб сұраған кезде. Хвичаны уақытында жіберді ғой енді. Сабақ алған ғой. Бірақ енді көбісі Италиядағы топ клубтардың қатарына қоса бермейді ғой осы Наполиді. Негізі жаман клуб емес. Негізі ше ол жерде бір басшылықты да, басшылықтың да несі бар сияқты бір. Наполидің спортивный зоной ма? Көрсей. Сондай сияқты басшылықтан да бар деп ойлаймын. Енді оны ертеңгі матчтан көреміз. Енді әрі қарай жүрейік. Келесі ойын бұл жалпы соңғы 5-6 матчта ешкімнен ұтылмай, әрі кетсе тек тең есеппен келе жатқан екі клуб бар. Ол біреуі Галатасарай, Бодеглимтті қабылдайды. Міне қызық көретін ойын деп осыны айтады. Таза көретін ойын ғой, мынау таза мен қызығатын футбол осы. Паспесі шағыл десе. Міне футбол деген осындай болу керек.
ұмыту керек жаңағы Бесте бір нәтиже деген нәрселерді. 5-1 болып Айнтрахттан ұтылған. Таза футбол ойнау керек. ертең ұмыту керек защита деген нәрсе. өзіміздің лигада ойын бар ау деп Ойламау керек ондай нәрсені. Енді Галатасарайда, Будеглимте сол 20-шы орындардың ар жақ бер жағында тұр ғой дәл қазір. Енді андай ойнаса қалай ол орында тұрмайды олар. Иә. Защитаны тастап кетеді. Неге? Раздевалка. Қиын шабуылшылармен шығып ойнайды. Бұл ойын мен таңдап көретін ойыным. Будеглимт 2 гол салады Галатасарайға. Галатасарай 3 салады. Галатасарай бір 4-ма салады ау деп ойлап отырмын. Негізі екі команданың да ойын стилі маған өте қатты ұнайды. Сондықтан бұларға болжам айту қиын негізі. Будеглимтта анау айтқандай әлсіз команда емес, Галатасарайдың қасында. Олар былтырғы сезонда Лационың өзін ұшырып жіберген. кешегі Тоттенхэмді соңғы минутта теңсіп қалған. Иә. Сондықтан мен өзім Белгісіз, сұрақ белгісі болып кететін матч, иә, бұл Жеке тек ойын. көретін Будеглимт 2 гол салады деп деп есептейсің. айтамын. Ал енді бір қызық матч болып тұр, ол біз үшін, қазақстандық жанкүйерлер үшін де, ол Атлетик, Чемпиондар Лигасының 2 турында бірде-бір ұпай алмаған Атлетик Карабахты қабылдайды. Карабах осы жерде тағы да сенсация жасай алады ма? Бұл матчта гол соғылмайды. Соғылмайды. Үзілді кесілді. Карабах осы матчты жібереді. Карабах жалпы өзі осы 2 турда 6 ұпайды шашауын шығарып келген 6 команда бар, соның бірі. Енді былай ғой, неге гол соғылмайды деп айтып жатырмын. Өйткені Атлетикті білеміз, бұл айынша қорғанысы жақсы болғанымен, бірақ алдағы шабуылда да ондай қатты бір өнер көрсете қоймайды. Гол соғуы қиын команда, бірақ өзіне гол жібермейтін команда. Карабахты енді деңгейі енді шабуыл мықты болғанымен, енді Ла Лигада ойнап жүрген тұрақты клубқа қарсы ондай шабуылы дәрменсіз кешеді деп ойлаймын. Бірақ енді бұлар да есепті ұстауға мықты команда, бұл анау-мынау командаларға ұтыла бермейді қазір. Енді Копенгагеннің өзі қаншама шабуыл жасап жатса да, жаңа қақпасын құрғақ ұстады. Енді оның алдында Бенфикадан жылдам 2 гол жіберіп алды. Енді тосыннан болғаннан кейін, алғашқы матч болғаннан кейін енді сәл-пәл жаңағы концентрацияны жоғалтты ғой. Бірақ та жауап ретінде 3 гол салып алған команда. Бірақ енді осы матчта Атлетикке де гол салдырмайды. Және керісінше Атлетик Карабахқа да гол салдырмайды. Сол себепті тең ойын бұл Карабах үшін өте тиімді счетта, бір жағынан 7-ші ұпайын алып, сол 24 команданың ішіне кіруге бір нақты қадам жасайтын секілді. Енді Карабахқа жанкүйер боламыз ғой, негізі. Алдындағы Копенгагенмен болған ойында негізі сәттілік жетіспеді Копенгагенге. Енді Атлетик Билбаоның шабуыл шебі олардан әлсіз деп айта алмаймын. Оның үстіне өз алаңында ойнайын деп жатыр. Копенгаген сияқты қонаққа барайын деп тұрған жоқ олар Карабахқа. Сондықтан бұл жерде Атлетик Билбао жеңіске жетеді. Карабахта гол салуы мүмкін негізі. Бірақ жеңіске жетеді. Өйткені Атлетик Билбао оларға қарсы екінші номермен ойнамайды. Оған дейін солай болып келген. Билбао барлық клубтарға солай ойнап келген. Енді бұлар шабуылға көп назар аударады. Ал Карабахтың қарымта шабуылы өте мықты. Оны Копенгагенмен болған ойында дәлелдеді. Сондықтан екі команда да гол соғады деп айтамын. Тамаша. Енді келесі матч, бұл бір команда соңғы 5 ойынның біреуінде ғана жеңілген, ал екінші команда соңғы 5 ойынның 4-еуінде тең есеп тіркеп, жалпы топ 5 лигадағы тең есептің амбассадоры болды, бірақ соңғы ойынында 2-0 есебімен Комодан жеңілді. Бұл Реал Мадрид және Ювентус арасындағы ойын. Реал Мадрид 6 ұпайдың шашауын шығарған жоқ, ал Ювентус болса 2-1 тең ойынымен 2 ұпаймен келе жатыр. Бұл ойында пенальти будет да. 94-ші минутта дейсің. Жалпы Комодан ұтылған Ювентус осы матчтағы Комодан шығатын секілді. Жалпы Ювентус сол
Сантьяго Бернабеуде өзінің жақсы ойындарын көрсетеді ғой. Жаңа кембек жасай жаздады бұрын Реалға қарсы. Соңғы жағында сәл-пәл судьяның бір ығысып кетіп жасаған шешіміне байланысты ұтылып қалды. Енді сондықтан Ювентустың қазіргі жағдайда ойыншылары тәуір деңгейде екен. Комоға қарсы ойында негізгі бүкіл ойынды Ювентус бақылауында алған, бірақ енді тек жаңағындай қарымта шабуылдарын гол өткізіп алды, екінші голды. Соны есептемегенде сол ойынның негізгі адал жеңіскері сол Ювентус болу керек еді. Бірақ енді ол ойында бұйырмады, мына ойында бұйырайын деп тұр. Енді Реалды жақсы көретін адам ретінде айтайын, бірақ Реал осы ойында масқара болып отыратын секілді. Сіздің мазаңыз болмай отырса. Не ғой? Реал мынандай ойынмен шығады, бір гол салып аламыз, ойында әрі тартамыз, бері тартамыз, минималды есеппен жеңіске жетеміз деп. Сондай бір планмен шығады енді Реал Мадрид, бірақ оған көнетін Ювентус жоқ, өйткені олар соңғы ойында есептемегенде кемі 2 голдан салып жүр негізі соңғы ойындарында. Оған келіспейді Ювентус, сондықтан Реалға гол салады олар. Реал бәрібір ойнауға тура келеді. Ювентус тағы салар. Реал тағы ойнауға тура келеді. Сондықтан ойында пенальти болады. Айналып келгенде. Өйткені енді Реалға жеңісті алып беру керек қой енді Сантьяго Бернабеуде. Сондықтан Ювентуске обал деген ставка бар ма? Енді обал деген ставкасы болатын бір матч бар. Ол матч соңғы 14 ойын бойы жеңіспен ғана келе жатқан. Тең ойында болмаған соңғы 14 ойында. Тек жеңіс болып келе жатқан бір клуб бар, ол Бавария. Брюггені қабылдайды. Обал дегенде алуға болатын матч осы. Неге сендер Брюггені бір не қылмайсыңдар андай? Қойшы алдына қалғысы сияқты болады. Жоқ, не істейсіңдер ондай? Бір бағаламайсыңдар. Ортаж екеуің бәстерің не болды? Айтпады ғой неге бәстескенімізді. Мен Көкөн Насыбай тастап келесіз ба? Кетіп жатсаң. Брюгге жеңілетіні анық қой, бірақ сонда да бір салып кететін Баварияны бір тығырыққа тіреп қоятын Пафостың өзі гол салғанда енді Брюгге оның қасында гол салады ғой, бірақ 5 гол жібереді. Енді Баварияның ойыны анау айтқандай мықты емес қазіргі. Кемінде 4 гол салып отқан ойындарда. Баварияның ойыны мықты емес, бірақ Бавария гол салады. Брюгге енді аз салмайды. Өйткені әбден жаңа механизм жасап қойған гол ойын бар, болды бір Брадакаң өзі гол сондай шешіп үйренгендер ғой гол. Адамына кездеспей жүр дейді ғой, бұндай болды. Іздеп жүр деді ғой. Адамына кездесіп болады жақында. Кімге? Барселонаға ма? Миланға кездеседі ертең. Милан қайда өзі? Жоқ, ертең Брюгге қиын болады Баварияға бәрібір. Брюггенің ойыны андай ғой, шабуылға құралған ойын. Бірыңғай олар жатып алмайды. Олар 2-3 паспен шығып кететін команда. Ертең видеода 2-3 паспен шығып кететін еді қой. Не болды мынау? Енді ойын көрсетеді. Раздевалкада бір-біріне ше. Сосын болды ма сонымен чемпиондар одан кейін жалпы білместікпен зорланып спортинг деген командалары жоқ. Енді мен таблицадағы жалпы расписание бойынша келе жатыр қой, енді күн тәртібі бойынша мынау бүгінгі кеңес Милан іздеп отырсың. Бүгінгі советте қаралатын күн тәртібі бойынша келе жатырмыз. Бөле бермеңіздер. Протокол бойынша. Енді келесі жалпы қызылдардың ойыны. Олардың жалпы соңғы ойындардың өзі қызыл жанып тұр. Бірыңғай жеңіліс. Айнтрахт және Қайсар десе. Ливерпуль. Қайсардың да қатысы бар ол Ливерпульға. Айнтрахт. Былайынан да. Айнтрахт, Ливерпуль. Екеуі де жеңілетін секілді. Бір-бірінен. Ливерпуль не болып кетті, в общем. Сәл. Вообще слот сливать етіп отыр ғой. Защитасы әлсіздене бастаған орта жолы үшін. Жоқ, енді Манчестер Юнайтедтен ұтылғаннан кейін болды ғой. Магуайр гол салғаннан кейін енді ол ертең ойын болып тұр ғой, владение не болып тұр да. Қандай креатив жоқ ойын болып тұр ғой. Сәттілік жоқ. Креатив ше. Енді әнеште Салах секілді әлемдік деңгейде ойыншы болғанмен олар Гакпоға ойнап тұрды. Салахтың деңгейін көрдік қой, қанша матч бақылап келе жатыр. Салах болды. Осы кезге дейін сол Салахқа соларға ойнап келді да, енді Салах сөйтіп соларға ойнайын десе Виртсті не шығармады. Салах баяғы Винисиус құсап қалды, алтын доп алам деп алмай қап.
Винисиуста бір ойнай алмай қалып еді ғой, Салахта сөйтіп қалды, бір ауыр тиді бұл алтын доп деген қазір. Мына матчта ше Ливерпуль бір 5-ші жеңілісіне тап болатын секілді. Негізі анау Айнтрахт деген соңғы матчында жаңағы Атлетикодан 5-1 ұтылып қалғаны болмаса, былайынша қалған матчтарда бір сүбелі ойын көрсетіп жатыр да. Кешеде Фрайбургта кімде соңғы рет ойнаған. Сондай бір нәрсе болып атты ғой теория. Соны ұтылып тұрып ұтып кетті. Негізі Ливерпульдің кеше Юнайтедпен ойынын көрдік қой. Шынымен сәттілік серік болмады. 3 рет Гакпоның өзі 4 гол салды. Сондықтан енді қазақ футболы ұқсап, оларға да оралатын шығар бір сәттілік. Енді қазақ футболы секілді сәттілік оралу үшін Реал Мадрид секілді судьяларды сатып алу керек ол үшін. Басқа мүмкіндік жоқ Ливерпульға. Ал мүмкіндігі бар бір команда болса, ол Челси, Аякс қабылдайды. Аякс болды ғой. Иә, оны айтатын да жоқ. Burada Челси өтіп кете салатын матч, иә. Челси күшіне мініп алды қазір. Ал енді Челси күшіне мінгенімен бір күшіне міне алмай жатқан бір команда бар. Ол команда сендер сүйіп көретін Славия Прага. Ол да әлсіреп кетті қазір. Аталантаға қонаққа барады. Оны антифутбол ойнапты ол жерде. Жалпы Аталантаның кеше Лациомен болған ойын тамашаладық. Енді бүкіл матч бойы тек бір ғана момент болды, оның өзін штангаға тигізді. Былайынша басқа ойын көре алмадым. Аталантаның ойынын соңғы рет мен Брюггемен ойнаған кезде көрдім. Былтыр Чемпиондар лигасында. Кеше ғана ойнады. Сол кезде ол ойынды көрмедім, Қайратпен қатар болды ол ойын. Сол кезде Декете, Ларе, Лукман деген ойыншылар бар еді, мықты. Биыл дым жоқ оларда. Енді Аталанта деген жерде біз атамыздан да сұрайық. Ата, Аталанта не қылады? Аталанта жеңеді ағайын десей. Енді Аталанта Славия. Славияның да бірақ кейде бір анау жұмбақ ойыны бар бұның. Бұл аты жоқ дейсің, бірақ жұмбақ ойыны бар. Прага өйткен енді. Праганы білесіз ба? Славия Прага ғой. Бұл ойын ше бір Банышне болса отады. Утлышне болса отады. ол да бар я. Ол да бар деп қояды. Дартивный болса тең болады. Енді мынау смотря қалай болды дегенде ғой. Енді артынан Марсель Сарыағаш қалай кетеді Спортингпен? Марсель мен Спортинг дейді ғой. Марсельге көп беріп тұрман ашты. Марсель өзінің Керемет. Енді Спортинг Тең болады деп ойлаймын мен. осы ойында өзінің істейді. Қалай істейді ол? Алдында істеді ғой. Банша ше. Реал Мадридпен ойына қарайтын болсақ, Марсельдің Спортинг деген ше кеше Қайратты ұтқан деген аты болмаса, қарап отырып қой, ұстап қалсақ та. ойын жоқ қой. Соңғы ойыны жоқ екен ғой. Кіммен ойнады? Кеше соңғы турда ұтылып қалды кімнен? Наполиден ұтылып қалды. Ойыны жоқ Наполиден ұтылып жатқан клуб. Марсель деген банша ше керемет ойнайды ана ойын деген. Анау Марсель керісінше Веа дегендер ойын жинаған, Марсель ойын жинаған керісінше. Обамеянг дегендердің екінші тынысы ашылып жатыр ана. Былтырғыдай емес, ойын жинаған. Тринкао деген бір ойыншы бар ол жерде. Тринкаоның бір өзі енді дым бітіре алмайды. Тринкао жалғыз айқайлап жүр дейді, ойнайық деп. Не болды, 4-0 болады деп. сіз пародияға көшкенсіз Барселона мен Реал ойнағанда Болдыма сонымен Чемпиондар лигасы, Лига Европаға көшіп бірден. ояққа көшкен. соңғы матч бар. Бұл соңғы ойынында ешқандай жеңістің дәмін тата алмай жүрген Монако және дәл сондай сценарийде жүрген Тоттенхэм. Тоттенхэм Нормаль матчтар теріп әкелмеді ма? Не болды бұл жалпы осы тур ше сол топ матчтарға бір сараңдық танытып бір бірыңғай жаңағыдай әлсіз команда мен мықты команданы жолықтырып қойған тур болған екен. Бірақ енді мына іште соңғы жаңа матчында Монако жеңеді ғой Тоттенхэм. Монако қалай жеңеді ол? Дым ойыны жоқ. Енді бұл дым ойын бар ма не? Тоттенхэмнің қазір деген ойыны нормально. Тоттенхэм кешегі соңғы турда ғана неден ашумен келеді ғой енді. Ниче болып қалған бұл дегелемтен ниче болып қалды. Бұл ойын ашуға алу керек олар. Жігіттер, енді мен сендерге айтайыншы. Жалпы қайталап айтамын, бұл үшінші тур негізгі осы турнирдің тағдырын шешетін тур. Өйткені екі тур командалар жалпы этап лигаға сіңісіп алды. Негізгі орындарға осы кезде жайғасып бастады. Енді әрі қарай осы үшінші турдан кейін жалпы
сұлбасы пайда бола бастайды таблицаның. Сол бойынша әрі қарай командалар өздерінің схемасын құрады. Мысалы, енді сендерге кішігірім анонс айтып өтіп кетейінші, 4-ші турдағы негізгі орталық матчтар жайлы. Мысалы, 4-ші турда ПСЖ Бавария болады. Масқарама, Ливерпуль, Реал Мадрид болады. Одан кейін, айтайын, Интер Қайрат. Ең негізгі матчтардың бірі. Енді қалғандары ортан қол матчтар болады. Сонымен не дейсіңдер енді? Не дейміз енді, Қайрат тұтады дейміз. Осы турдан кейін Интерге барамыз? Қаласа, жақсы. Енді Чемпиондар Лигасында матчты жігіттер барлығымыз бірге көрейік. Дәл біздің осы шығарылымыздағы ойымыз келіп жатса, құба-құп дейміз, бірақ келмей жатса, енді ешкімді кінәламаймыз. Енді осы шығарылымның соңында жігіттер енді ортамызға ақсақал келіп отырғаннан кейін бір кішігірім батасымен осы шығарылымды аяқтасақ деп. Маңыз көп. Қайрат Павлович жеңіп кетсін айналайындар. Мен қолым жаймадым ғой көке. Ой, бұл көке мен өлген ғой. Менен жас айтып тұр деп тұрған. Бұл қазақ тарихындағы, қазақ тілді контенттердегі батамен аяқталып жатқан санаулы шығарылымдардың бірі шығар деп ойлаймын. Сондықтан кім жеңсе де, кім жеңілсе де қазақ футболы жасасын, Қайраттың жеңісін тілейміз жігіттер. Қымбатты көрермендер, біздің шығарылымыз осы жерден тәмам. Қазақ айтады, ұзын жіптің де ұшы бар дейді. Бүгінгі біздің шығарылымның ұшына да кеп қалдық жігіттер. Лайк басыңыздар, тіркеліңіздер, комментарий жазыңыздар. Сіздермен бірге болған Нұрсұлтан, Ержан, Димаш, мен Қонысбек және камераның артында Ермек. Келесі кездескенше.